Үйіңізге ырыс береке әкелетін мынадай бір ырым туралы айтқым келеді. Ол үшін не істеу қажет? Бұл ырымды кез келген уақытта жасауға болады. Таңғы ас, түскі ас немесе кешкі ас кезінде жиналып қалған нан ұсағын жинап алып, бір ыдысқа салыңыз. Нан ұсағы салынған ыдыс сол столдың үстінде 3 күн бойы тұрсын. Күнде таңғы ас, түскі ас, кешкі ас кезінде жиналып қалған нан қиқымын сол ыдысқа, яғни тәрелкеге сала беріңіз. Тек нанның ғана емес, басқа да кондитерлік өнімдердің, тәтті бәліш, печеньенің де қиқымын салуға болады. 4-ші күні қиқым салынған тәрелкені сыртқа далаға алып шығыңыз. Тәрелкедегі қиқымды үйіңізде бағып отырған малыңызға беріңіз. Малыңыз болмаса, итке беруге болады. Итіңіз болмаса, құстар жейтіндей бір жерге қойыңыз, және міндетті түрде құстар жегенін бақылаңыз. Бұл ырымды үнемі жасап тұрсаңыз, үйіңізге ырыс береке кіре бастайды. Көп ұзамай үйіңіздің берекесі артып, ырыс несібелеріңіз мол болуы әбден мүмкін.